қысқаша біздің мақсатымызды айта кетейін. Бізде екі кеме бар. Біреуі бізде Endurance, мынау дәуі, ол жерде ешкім жоқ. Және екіншісі мынау кішкентай ғана біздің кемеміз. Мынау Endurance бізде айналмалы қозғалыс жасап жатыр, өз-өзінен айналып жатыр. Және біздің кемеміз ілгерілмелі қозғалыс жасап, оның артынан қуып бара жатыр. Біздің мақсатымыз стыковка жасау. Енді дәл осы сәтте мына Endurance айналып жатып, ал біздің кемеміз бізде ілгерілмелі қозғалыс жасап жататын болса, онда стыковка жасау мүмкін емес. Стыковка жасау үшін біз не істеуіміз керек? Осыны әзірге сендер ойлана беріңдер. Опа, стоять. Міне, мына жерде көріңдер ғой, екі қозғалыс. Айналмалы Endurance-тікі, біздікі ілгерілмелі қозғалыс. Стоп. 67-68 оборотов в минуту. Яғни минутына 67-68 айналым жасайды дейді. Яғни айналым бөлінге минут. Ал бір минутта жасалынатын айналым саны дегеніміз не? Ол айналу жиілік емес пе? Яғни біздің Endurance-ымыз бір минуттың ішінде фчун-фчун-фчун-фчун етіп 67-68 рет айналып шығады екен. Ал оны Купер не үшін сұрады? Осыны ойлана беріңдер. Мінеке, тура астына келді. Endurance айналып жатыр. Біздік әлі ілгерілмелі қозғалыс жасап жатыр. Дәл астына келіп алды. Мінеке, Endurance айналып жатыр. Санақ денесі ретінде біздің кемеміз. Аха. Кеттік. Айналмалы қозғалысты біз де жасаймыз. Мақсат жиілікті бірдей қылу. Яғни Endurance-тың жиілігі 67-68 болса, біздің де жиілігіміз осындай болу керек. Сол кезде екеуміз бірдей бағытта, бірдей жиілікпен айналатын болса, салыстырмалы жылдамдық бізде 0-ге тең болады. Міне, екеуі де айналып жатыр, бірақ бір-бірімен байланыстырған санақ жүйесінде олар айналып жатқан жоқ. Егер сырттағы күн, Юпитер, Плутон, аймен байланыстырған санақ жүйесінде екеуі де айналып жатыр, ал санақ денесі ретінде біз мына кішкентай кемен алатын болсақ, онда екеуі де тыныштықта. Өйткені бір бағытта айналып жатыр, салыстырмалы жылдамдық 0. Есть стыковка, бетті. Сонымен осындай бізде физикадан қызықты факттер киноларда бар екен. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Пока.